Жыл басынан бері 900 миллиард теңгеден астам заңсыз емделген активтер мемлекетке қайтарылды. Мұны бүгін бас прокуратураның активтерді қайтару комитетінің төрағасы Нұрдәулет Сүйіндіков мәлімдеді. Мәселен, Алматы қаласы Байтақ шағын ауданындағы жер учаскесінен 481 миллион, Алматы қаласындағы әкімшілік ғимараттан 69 миллион, Астана қаласындағы Думан қонақүйінен 93 миллион теңге актив ел қоржынына түсті. Бұл қаржыға халық қажетіне жарар әлеуметтік нысан салынып, пайдалануға беру жоспарланған. Заңсыз жолмен алынған тұрғын үй, жылжымайтын мүлік, зергерлік бұйымдар сияқты түрлі активтер әлі тексеріліп жатыр. Осы жыл 90-да да ондаған миллиард ақшалай қаражат түсу керек. Мүлікті өткізу бойынша рәсімдер жүріп жатыр. Яғни жылдың қорытындысын жасауға әлі ерте. Келесі жылға да біздің биыл жүргізген жұмыстардың нәтижелері өз жемісін беріп жатады.